Облыс орталыгында жергиликтүү конфессия өкүлдөрү катышкан эрекше иш-чара өттү. Евангелдик христиан баптисттер өз чиркөөлөрүндө ашык эсүк күнүн уюмдаштырды. Экскурсия түрүндө өткөн жыйынга облыстык дин иштеринен келген башкарма өкүлдөрү, мешит имамы менен православ чиркөөнүн дымбасы катышты. Иш-чара барысында протестанттык багытты устануучу христиандар бирлестигинин башчысы, чиркөөдүн ага пресвитери келүүчүлөрдү бул диндин негизги багыты менен таныстырып, устанатын басты кундулуктары менен жөн-жоралгылары тууралуу кеңирээк аңгимелеп берди. Протестанттык багытты устанатын жергиликтүү христиандык бирлестиктин ага пресвитери Сергей Зверевтин айтуунча, мындай чара өңүрдөгү түрлү конфессия өкүлдөрүн бир жерде жыйнап гана коймой, ар бир диний агымдын өзүндүк эрекчиликтери менен тааныштырады. Управление по делам религии года 4 назад предложило. Осыдан 4 жыл бурун дин иштери башкармасынын барлык жергиликтүү диний конфессия өкүлдөрү жарты жылда бир рет болсо да гыйбадат үйлөрүндө жыйналып отурайык деген усунуш түштү. Бул диний бирлестиктердин арасындагы түшүнүштүктү калыпташтырып, бири-бирин жокко чыгарып, караламоолор үчүн уюмдаштырылатын иш-чара. Биз муну жакшы түшүнөбүз, сондуктан татуумуз. Бул бизге керектүү пайдасы бар жыйын. Бул күндө жергиликтүү христиан баптисттер чиркөөүнө келип кылшылыш жасайтын 100 астам адам бар. Бирлестик башчыларынын сөзүнчө, алар өз устанымдарына адал. Сондуктан башка диний агым өкүлдөрүнө курмет көрсөтүп, сыйластык менен карайды. Биз ай сайын бир-бирибизге конакка барып жыйналабыз. Православдык чиркөө мусулман мешитинде бас косабыз. Мисалы, өткөн жолу еврейлердин диний орталыгында болдук. Энди мени журтчулук евангелдик христиан баптисттеринде конакта. Жалпы мындай иш-чара өз ара достук үчүн түшүнүштүк менен бири-бирибизди жакыныраак таанып билүү үчүн маңыздуу. Диний көз карас боюнча устаным менен миндеттелген жөн-жоралгыларга келетин болсак, бул чиркөөгө келип жанына тынчтык издейтиндер сактауга тийиш заңдылыктар бар. Осында келген ар бирөө буган моюнсунуп, булжуртпай орундайды. Бул осы диний агым устануучуларынын басын бириктирип, өздөрүн тааныштыратын басты нышан. Чтобы стать членом нашей церкви, нужно принять водное крещение. Биздин чиркөөдүн мүшөсү болуп кирүүчүлөрдү алдымен суу менен шокундурабыз. Типти 16 жаштагылар келип шокундурууңузду сурайды. Ал негизги бул рәсим 18-ден баштап жасалады. Шынайы ниеттер менен келип кайта-кайта сураса, 17-16 жашта да шокундурууга жол берилген. Суу менен шокундурабыз. Жазда Эртиш жагасында, ал кыста бул жерге пластик бассейн орнотулат. Сонда рәсим жасалады. Бурун мончаларда да өтөтүн. Бодан өткөн жан биздин катарыбызга кабылданады. Теңдей укугу бар. Барлык кагыйдаларды сактайды. Кабыл мүшелигине үмүткерлер оган сынак мерзиминен кийин жана дугалык жыйында тәубеге келгенден соң жиберилди. Көп иретте баптисттер көз карасы консервативдүү болуп келетинин угунган жөн. Тек сууда шокунууну кабылдагандар гана каумдун толук мүшөсү болуп саналады. Шокунуу менен нан узуу Христос менен руханий тутасууну билдиретин рәсимдер болуп саналады. Баптизм өз избасарларынан белсенди миссионерлик аракетти талап этеди. Баптисттик каумдарды сайланбалы пресвитерлер башкарады. Ал аларга диакондар менен уагызчылар көмөктеседи. Баптисттердин кулшулук үйлөрүндө эч кандай христиандык символикалар болмайды. Тек Кудай ол махабат деген урандар менен Инжилден алынган сөздөр гана кабырганы сандеп турады. Шындап келгенде баптисттик каумдардын барлыгында диний кызметкер үлкен бийликке ээ. Каум мүшөлөрүнүн чиркөө менен байланыштуу өмүрлери менен кызметтери пресвитердин уйгарымына байланыштуу экенин байкоо кыйын эмес. Жалпы баптисттик козголоңуз диний илимдин ар түрлүүлүгү менен эрекшеленеди. Сондуктан бул багытты устануучулар арасында өз ара пикирталашка аркау болатындай такырыптары бар. Биыл Республика астанасы Нур-Султан каласында әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының кезекті съезі өтеді. Бейбітшілік пен келісім мәселелері талқыланатын форум елде алғаш рет 2003 жылы өткені белгілі. Содан бері дәстүрлі түрде әрбір 3 жыл сайын ұйымдастырылатын съез дінаралық сұхбат алаңы ретінде дүниежүзіндегі өзара түсіністік пен ынтымақтастық қағидаттарын нығайту жолында үлкен рөл атқаруда. Бүкіл дүниежүзі бойынша ең бірінші қазір сол дін көшбасшыларының, дін басшыларының жағы бірігіп бір үлкен столдың басында жиналуы, бұл бүкіл адамзатқа қажетті нәрсе, себебі Алла Тағаланың алдында халықтардың бәрі әртүрлі, бірақ діндер де әртүрлі, бірақ адамзат Алланың алдында бәрі бірдей. Қасиетті Құранда Алла Тағала адамдардың барлығы Алланың алдында бірдей. Тек қана жағы ықыластыларың мен тақуалықтарың мен ғана өлшенесіңдер деп айтады. Олай болса, Аллаға
сыйынған әрбір ұлттың өкілдері, діннің өкілдері сол бас қосуда өздерінің ойларын айта келе соның ең басты тұжырымы ел ішінде береке бірлікке кеп тоқтады. Имам тәуелсіз еліміздегі игіліктердің маңыздысы әрі бірегейі осы дінаралық татулық пен келісім екенін айтады. Бүгінде Қазақстанда өмір сүретін түрлі ұлттар мен этностар бір-бірімен түсінісіп, ынтымақтасуының арқасында әртүрлі діни конфессия өкілдері бір-бірімен үн қатысып, діни тағаттық жағдай орнаған. Береке бірлік болмаған жерде неше түрлі жағдайлар болып жатады. Соның барлығы міне біздің еліміз, ел басшылары соны қолға алып осындай үлкен съезді өткізуінің өзінің маңыздылығы сол біздің Қазақстан жерінде де көптеген ұлттар мен ұлыстар, көптеген халықтар, діндер бір-бірімен жағы қарым-қатынаста өмір сүріп жатыр. Міне енді сол еліміздің, жеріміздің, халқымыздың береке бірлігі үшін осындай бас қосулардың маңызы өте зор. Ибрагим Қанақбайұлы достық пен татулық таптырмас бақыт екенін алға тартты. Өйткені барлығының қалауы тыныш, бейбіт қоғамда өмір сүру. Шығыс Қазақстанның өзінде ұлттардың жағы достық үйінің істеп жатқан іс-шаралары, соның ішінде халықты береке бірлікке шақыру, сонымен қатар біздің мына дін иелерінің, дін басшыларының жағы әрдайым кездесіп осындай жағы жақын қарым-қатынас жасау соның барлығының нәтижесі ар жағында халықты береке бірлікке шақыру болып отырады. Біздерде мысалы шығыста өзіміздің осы дін басшыларының жандай сайты бар, дін басшыларының жағы сондай бір клубы бар. Сол клубта әрдайым әр қайсымыз сол бас қосып отырғанда өзіміздің мәселелерді айту арқылы жағы өкімет басына жағы әкімшілікке жеткізіп кімнің қандай жағы кемшіліктер бар, қандай қиыншылықтар бар, соның барлығына міне ел болып, халық болып бірлікпен жағы атсалсамыз. Міне сол үшін мына бас қосудың өзі маңыздылығы сондай. Кімнің қандай жағдайда болып жатқан көп адам біле бермейді. Ал енді осындай бас қосуларда әркім өзінің ойын айтып, мақсатын айтып, жағы істеп жатқан іс-шараларын айтудың өзі, соны жұмыстарының көрсетуінің өзі сол кемшіліктерді келешекте түзеуге үлкен септігін тигізеді. Жалпы баптистер туралы қысқаша айтып өтетін болсақ, баптистік бағытты ұстанатын христиандардан құралған діни ұйым Еуропада 400 жыл бұрын пайда болған. Ал Ресей империясында баптистерден құралған діни бірлестіктер 1,5 ғасыр бұрын құрыла бастапты. Біздің елімізде де ғасырға жуық уақытты қамтитын тарихы бар. Діни бірлестіктері еліміздің түкпір-түкпірінде жұмыс істеуде. Мәселен, олардың Өскемендегі шіркеулерінің негізі революцияға дейін қаланып, 1905 жылы ашылған. Сондықтан бұл діни ағым ұстанушылардың өзіндік жөн-жоралғылары қалыптасып, бай тарихы жалғасуда деуге толық негіз бар. Бүгінде шамамен 120 адам шіркеуге келеді. Жиындарға басқа да адамдар келеді, қызығушылық танытады. Бізге әртүрлі жастағы адамдар да келеді. Ешкімді шеттетпейміз, 13 жастан 85 жасқа дейін. Сонымен қоса қарапайым жұмысшыдан бастап студент, дәрігер, жүргізуші, үй шаруасындағы әйелдер, кәсіпкер, сәулетші мен мұғалімдер де бар. Аз да болсақ бірлестігіміз осындай адамдардан тұрады. Негізінен әрине орыс тілді орта, дегенмен қазақтар да келеді. Біз бұған қуаныштымыз. Уақыт өте келе олардың саны Сергей Зверевтің айтуынша, баптистер ешкімді ұлтқа бөліп алаламайды. Өйткені адам баптист болып тумайды деген қағиданы ұстанады. Яғни олардың көзқарасы бойынша, әр адам өмір сүре келе өзінің жанына жақын конфессияны таңдауға құқылы. Саналы түрде өз қалауы бойынша қандай да бір діни сенім қағидаттарын санасына сіңіріп, өмір сүру қалпын өзгерте алады. У меня четверо детей и 13 внуков. Все дети в нашей церкви. Менің 4 балам, 13 немерем бар. Балаларымның бәрі де осы шіркеуде. Келіндерімде. Құдайға құлшылық етеді, музыканттар. Әрине біздің ең басты құндылығымыз Құдайға сену. Сенім адамның өмір сүруі үшін керек. Алға қарай бастайды. Қиындықты көтере біліп, мойымауға көмектеседі. Киелі кітап жазбаларына сүйенеміз. Сондағы жазбаларды ақиқат деп жөн көреміз. Священное писание – это единственная книга.
Сондай-ақ отбасы. Өңірлік христиан баптистер бірлестігінің басшысы әрдайым отбасы құндылығын бірінші орынға қоямыз дейді. Ажырасуды құптамайды. Әрбір шаңырақта бақ-береке, махаббат пен бақыт орнауын алға тартып, кеңінен насихаттайды. Баланы бақыт деп ұғынып, әрбір үйде бала көп болуында жөн деп есептейді. Мы любим мужей, любим жен, любим детей. И все делается в интересах. Біздің дінді ұстанушылар күйеулерін жақсы көреді. Ал ерлерде жұбайларына, балаларына деген махаббат бар. Барлық іс-әрекетіміз, ұстанымдарымыз бүтіндей бір отбасының қоғамда қалыпты өмір сүруіне бағытталған. Шіркеуге келушілер бір-біріне шынайы ниеттерін білдіріп араласады. Бір-бірімен дос, баршамызға ортақ сенімді бір-бірімізге жақындатады. Сергей Зверев отбасыларын сақтап қалу мақсатымен сондай-ақ өмір сүрудің мәнін іздеп келгендерді өз қатарларына қабылдағандарын айтады. Те, кто приходят к нам после 40 и после 50 и после Бізге келетін 40 жастан 50-60 жастан асқандар, неге біз мұнда ертерек келмедік дейді. Бізде жанға саяз деп рухани түрде қолдау іздейді. Материалды түрде қариялар мен жалғызбасты аналарға көмек сұрағандарға көмектесеміз. Мысалы, аймақтағы барлық діни ұйымдар бірлесіп Таврядағы хосписке көмектестік. Осында игі істен бізде шет қалмай өз үлесімізді қостық. Азда болса ай сайын киім-кешек төсек жабдықтарын алып, осы хосписке көмектесеміз. Шығыс Қазақстан облысының дін істері басқармасының өкілдері облыстағы діни конфессия ұйым басшыларының басын құрап, дін тұрғысындағы келелі мәселелерді ортаға салады. Осылайша диалог алаңын құрушы тарап ретінде түрлі діни көзқарастар бойынша ұйымдасқан адамдар тобын бастаушы дін басшылардың бір-бірімен емен жарқын ашық сұхбаттасуларына бар жағдай жасайды. Осындай діни сауаттылық пен руханият қағидалары сақталған қоғамда ынтымақтастық пен түсіністік орнаған. Алдағы әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының съезі осы береке бірлік пен татулықты әлем елдеріне паш ету, мызғымас қазақстандық моделін үлгі ету деп пайымдайды өңірлік дін басылар. Осымен бірінші рет өтетін съезд. Әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының бас қосуы. Қазіргі жағдайда мұндай жиын өте қажет деп ойлаймын. Түрлі халықтар өркениеттердің тоғысы, бейбіт заман, тыныштық пен береке бітімгершілікке жол ашады. Форумды саясиландыруға болмайды да. Бұл дегеніміз жүректегі жылу, айналаға мейіріммен қарап, ынтымақтастық бағытындағы келіссөздер жүргізу. Өте маңызды. Біз Құдайға жалбарынып, бәрі ойдағыдай өтуін сұрап тілейміз. 1963 жылдан бері осындай дүниежүзі елдері үшін маңызды форумның араға 2 жыл салып біздің елде ұйымдастырылатыны тегіннен тегін емес екен. Бұл дегеніміз түсіністік бастауы. Әлем елдері арасында дінаралық келісім мәдениетінің негізін қалайтын жиын. Предполагается, что римский папа должен принять участие. Осы жолы Рим папасы келеді деп күтілуде. Елімізде өтетін форумды ерекше ілтипат құрметпен қабылдайды. Елордада өтетін шараның маңызы зор. Әлемдік үнқатысу алаңы негізін қалап бастама көтерген тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев. Сол кезден бастап біз өзімізді тыныштықты сүйетін берекелі де бейбіт ел ретінде бәріне таныстырып келеміз. Өз кезегінде мұны өзге мемлекеттер жоғары бағалайды. Осы негіздерге сәйкес қоғам өмірін құқықтық тұрғыдан реттей отырып, оның дүниетанымдық көзқарастарын ғылыми тұрғыдан байытатын, рухани мәдени құндылықтарының сақталуы мен дамуына жағдай жасайтын зайырлылық ұстанымы мемлекеттің рухани дамуының кепілі. Қазақстанда достық пен ынтымақтастықты қолдау жұмыстары жалғасуда. Қазіргі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жылдар бойы қалыптасқан эстафетаны қолдап, ел дамуының жаңа бағыттарын айқындап берді. Қаншама реформа жасады. Жаңа Қазақстан, жаңа құрылым, жаңашылдық. Біз дүние жүзінде орнаған бүгінгі беймаза уақытта еліміз бейбіт өмір сүру жағдайын қалыптастыруға өзінің сүбелі үлесін қосады деп үміттенеміз. Дін халық мәдениетінің рухани негізі. Сондықтан әр адам бойындағы құндылықтар өзі ұстанатын діни қағидалармен үндесіп жатады. Көп ұлтты Қазақстандағы мемлекеттің дін тұрғысындағы саясаты бәріне айқын. Сондықтан да дәстүрлі үш бағыттағы дін басшыларының бір шаңырақ астында бас қосуы таңғаларлық жайт емес. Өйткені ел азаматтары дінаралық келісімді қоғам тұрақтылығының кепілі деп түсінеді.